Павлодардың жедел құтқару қызметінде өзісін абыроймен атқарып жүрген азаматтар жеткілікті. Қызметіне адал жандар небір күрделі жағдайларды бастан кешеді. Мәселен, Андрей Лукьянчиков өзенде сең жүріп жатқанда суға кеткен егде адамды құтқарып қалды. Ажалмен арпалысқан жанға ол жарылған мұздардың арасымен жүзіп жеткен. Тақырыпты тілшіміз Қарлығаш Қасиетова тарқатады. Жұрна смена на выезд. Первым таскан пляжа, двое детей терпят бедствие. Оқиға сәуір айының 11-де болды. Ер адам суға кетті деген хабарлама жедел құтқару қызметіне келіп түскен. Өмірден түңілген егде адам суға секіріпті. Ағысы қатты, өзен суыны жағадан ұзатып әкеткен. Құтқарушы Андрей Лукьянчиков ойланбастан суға қойып кетеді. Сең жүріп жатқан кез. Мұз жарық шақтары кедергі жасағанмен жау жүріп құтқарушы бақытсыздыққа ұшыраған жанды аман алып шығады. Здесь течение очень сильное. Бұл жерде судың ағыны өте қатты, мұз жарылып кетті, сондықтан жүзу қиынға соқты. Оның үстіне ер адам, киген киімдерінің салмағы да ауыр. Жағалаудан әріптесім арқан лақтырып, бізді жағаға тартып шығарды. Өзен жағасында оларды жедел жәрдем қызметі күтіп тұрды. Дәрігерлер шұғыл медициналық көмек көрсетіп, ер адамның бетін бері қаратты. Ал Андрей Лукьянчиков ажалдың тырнағынан аман қалған адам есін жиғанша қасында болыпты. Құтқарушылар мұндай мысалдарды көптеп келтіреді. Мәселен, Александр Фургонов өткен қыста өмірмен қош айтыспақ болған әйел адамды құтқарып қалады. Женщина более 20 минут находилась в ледяной воде. Өз өмірінен түңілген әйел адам ағымдағы жылдың қаңтар айында теміржол көпірінен өзенге секіріп кеткен. Ол шамамен 20 минут мұздай суда тұрған. Абырой болғанда біздің құтқарушыларымыз келіп жағаға алып шықты. Отан қорғаушылар күніне орай үш қызметкеріміз төтенше жағдайлар комитетінің төс белгісімен марапатталды. Жедел құтқару жасағы адам өмірін сақтау ісін жыл 12 ай абыроймен атқарады. Биылдың өзінде 20-дан астам адамды құтқарған. Түрлі жағдайлармен өзенге түсіп кеткендердің көпшілігі балалар екен. Қарлығаш Қасиетова, Марат Игіліков, Алексей Минецкий, хабар 24, Павлодардан.